Қазақстанда Еуропа кеңесінің өңірлік кеңсесі ашылды. Бұл туралы Страсбургте Еуропа кеңесінің сыртқы байланыстар жөндегі министерлер комитетінің отырысында белгілі болды. Қазақстанда әділет жүйесінің тиімділігін жақсартуға арналған Еуропа кеңесі мен Еуроодақтың бірлескен 3 жылдық бағдарламасының жұмысы табысты аяқталып, еліміз Еуропа кеңесінің 3 құқықтық құжатына қосылғанын айта кеткен жөн. Страсбургте отандық делегация осы бағдарламаның екінші кезеңін іске қосу мәселесін талқылады. Ол Орталық Азияның барлық елдерінде бірдей жүзеге асырылады. Сонымен қатар Еуропа кеңесі бас хатшысының орынбасары Габриэла Баттаини Драгонимен кездесуде тараптар Қазақстан сот жүйесін одан әрі модернизациялы бағытындағы ынтымақтастықтың мәселелерін талқылады. Эта программа была настолько успешной по оценкам не только казахстанских специалистов, но и руководства Совета Европы. Бағдарламаның табысты іске асқанын қазақстандық мамандар ғана емес, Еуропа кеңесінің басшылығы да айтып отыр. Сондықтан оның мерзімін ұзартып, жаңа бағдарлама әзірлеу керек деген шешім қабылданды. Ол тек Қазақстан Республикасын ғана емес, аймақтың өзге елдерін де қамтиды. Сонымен қатар бағдарлама 2019-2022 жылдар аралығында жүзеге асатын аймақтық бағдарламаның негізін құрайды. 2017 жылы Венеция комиссиясы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен ұлттық заңнама мен конституциямызды реформалауды оң қадам деп баға беріп қолдау білдірген болатын. В законодательстве страны и, конечно, в конституции инициированные елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевым. Қазақстан Республикасымен арадағы көп жылдық байланыстар жақсы дамып келеді. Кезінде біз заңнаманы жетілдіру, омбудсмен институтын дамыту, сонымен бірге Қазақстан, Беларусь және Ресей елдерінің қатысуымен кедендік одақтағы мүшелік бойынша заң актілері бойынша ынтымақтастыққа жұмыс істедік. Сот жүйесінің конституциялық реформасында талқылап, 2017 жылы Қазақстан конституциясына өзгерістер енгізу жөнінде бірлесіп еңбек еткен болатынбыз. Бұл біз үшін өте маңызды тақырып болған. Ынтымақтастығымыздың соңғы 20 жылында сіздердің елдеріңізде демократияның дамуын жетілдіруде айтарлықтай прогреске қол жеткізілді. Бұл біздің ортақ мақсатымыз. Ұлттық экспортты қолдау шаралары күшейтілмек. Осы ретте экспорттық-импорттық операциялар бойынша бірыңғай терезе порталының пайдасы мол болмақ. Оның көмегімен сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар тауарлардың сәйкестік сертификаттарын рәсімдей алады. Мұнымен қоса электрондық рұқсат құжаттарын, лицензияларды ала алады. Барлығы анықтамаларда осы жүйеге жинақталған. Сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар порталға тіркелгеннен кейін олардың жеке кабинет ашылады. Онда қатысушының сауда-саттыққа байланысты барлық құжаттары көрсетіледі. Қосымша құжаттарды рәсімдеуде сол портал арқылы жүзеге асырылатын болады. Мемлекеттік органдардың жүйелерін интеграциялау арқылы біз олардың арасындағы ақпарат алмасуды қамтамасыз етеміз. Сондай-ақ экспорттық-импорттық операцияларды кедергісі жүргізу үшін жағдай жасау экономикалық өсімді еселеуге сеп болады. Осы ретте Қытайға бидай экспорттаумен айналысатын компаниялардың саны арта түскенде айта кету қажет. Еліміздегі 105 элеватор аспан асты еліне бидай жеткізуге құқығы бар кәсіпорындар тізіміне енді. Бұрын бидайды шығыс көршімізге сатып келген солтүстік Қазақстан, Қостанай және Ақмола облыстарының қатарына Павлодар қосылды. Демек отандық алтын дәнді молынан саудалауға жол ашылып келеді. Мы ожидаем также получения заключения еще по двум. Біз тағы екі облыстың бекітілгенін күтіп отырмыз. Бұл Ақтөбе мен Шығыс Қазақстан облыстары. Яғни Қазақстанның астық өсіретін барлық өңірлері өз өнімдерін Қытайға экспорттауға мүмкіндік алады. Экспортировать продукцию на территорию Китая. Қазақстандық омарташылар да бал экспортын арттыруға әзірленіп жатыр. Өнім өндірушілер оны Қытай мен Біріккен Араб Әмірлігіне ауқымды мөлшерде өткізуге ниетті. Болашақта шетел нарығын игеруге үлкен мүмкіндіктер ашу үшін биыл Шығыс Қазақстанда ветеринарлық зертхана ашылады деп жоспарлануда. Ол жерде тексерістен өткен бал ешбір қосымша сертификатсыз өзге елге өткізілетін болады. Еуразиялық экономикалық одақ базасында ортақ сайт ашу туралы келісімге келдік. Осылайша батыс және солтүстік өңірлердегі әріптестер бір-бірімен белсенді тәжірибе алмасса деген ойдамыз. Жалпы елімізде жыл сайын 15 мың тонна бал жиналады. Соның тең жартысы ғана шетел нарығына шығарылуда.
Қазақстан мен Оңтүстік Корея дәрігерлері әріптестік байланыстарын тереңдете түспек. Тараптар алдағы жылдары бірлесіп атқаратын жұмыстар тізімін түзді. Соңғы жылдары екі ел арасында медицина саласындағы өзара іс-қимыл ерекше қарқын алған. Алматыда қазірдің өзінде 3 Оңтүстік Кореялық клиника бар. Өзге өңірлерде де жаңа орталықтардың құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол мекемелерде шетелдік мамандармен бірге қазақстандық дәрігерлер де жұмыс істейді. Айта кетейік, екі жақты ынтымақтастықты одан әрі дамыту туралы құжатқа қол қою президент Мун Чжэ Ин Мырзаның Қазақстан елордасына жоспарланған сапары кезінде белгіленіп отыр. Алдағы уақытта екі жақты қарым-қатынасты одан әрі де нығайта береміз. Корея президентінің Қазақстанға сапары кезінде меморандумға қол қою жоспарланған. Оны үкіметаралық ынтымақтастықтың жол картасы деп айтуға болады. Ақтөбеде диагностикалық орталық салынып жатыр. Оны құрал жабдықтармен жарақтандыру, бағдарламамен қамтамасыз ету және қызметкерлерін оқыту біздің мойнымызда. Сонымен бірге онкологиялық ауруларды емдеу орталығын құру қарастырып жатырмыз. Қазақстанда ұзақ жылдар бойы оңтүстік кореялық мамандардың тәжірибесі қолданылып келеді. Жыл сайын жүздеген қазақстандық дәрігер олардың үздік емханаларында біліктіліктерін шыңдайды. Сәбит Досанбаев Кореядағы клиникалардың бірінде бір жылдық тағылымдамадан өткендердің бірі. Онда ол құлтемірдің көмегімен операция жасауды үйренді. Одан кейін мынау қатерлі ісік ауруларын анықтауда бұл жерде ерте анықтайды. Болашақта өзімнің тәжірибемді, білімімді арттырғаннан осында үйренген білгенімді өзіміздің мамандармен бөлісе отырып осы жақта үйренгенімді сол жақта жүзеге асырамын. Екі ел арасындағы қарым-қатынастарды дамытуға маңызды жетістік білім саласындағы келісім болды. Бүгінгі таңда кореялық дәрігерлер Қазақстанның ең ірі медициналық оқу орындарында сабақ береді. Сондай-ақ Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінде оңалту бөлімін ашу мәселесі қаралуда. Мекеме проректорының айтуынша, Оңтүстік Кореяның тәжірибесін зерделегеннен кейін медицина университеті үлкен кешенге айналуда. Онда тек қана дәрігерлерді оқытып қана қоймай, сонымен қатар науқастарға ем-дом көрсетіліп, зерттеу жұмыстары да жүргізілетін болады. Яғни оқу орнының жанында өз ауруханасы болады деген сөз. Оның құрылысына оңтүстік кореялық компаниялар инвестиция бағыттауға да ниет білдіріп отыр. Следующим шагом должна стать стройка. Келесі маңыздағы адам үлкен университет клиникасының құрылысы болмақ. Сондай-ақ біздің университетте оңалту кафедрасын ашу бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Оның ашылуына да кореялық серіктестер қол ұшын беруде. Қазақстан-Корея байланыстарының соның ішіне медицина саласындағы әріптестіктің тереңдей түсуіне екі елдің достық ынтымақтастығы септігін тигізді. Еске салсақ, Қазақстан Орталық Азия мемлекеттерінің ішінде Оңтүстік Кореямен алғашқы болып дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан. Смарт жолы акселерациялық бағдарламасының қазылар алқасы жеңіске жеткен 10 команданы анықтады. 24-25 мамырда олардың жобалары Сингапурда оңтүстік шығыс Азияның ірі стартап алаңында көпшілік назарына ұсынылатын болады. Тұңғыш президент қорының акселерациялық бағдарламасы 3 жылдан бері жас қазақстандықтарға өздерінің тың жаңалықтарымен жаһандық нарықта бөлісуге және венчурлық инвесторлар табуға мүмкіндік беріп келеді. Биыл оған 60 команда, яғни Қазақстанның түрлі өңірлерінен 250-ден астам адам қатысты. Біз биометриялық банкоматтар, биометриялық сәйкестендіру жүйелерін құрастырамыз. Яғни жеке куәліктерді сканерлейміз, одан кейін адам сурет көрсетеді. Ал біз ол адамның бет әлпетінің бірегей қасиеттері арқылы оның жеке куәлігін берген адам екенін салыстырамыз. Оны түрлі бағыттарда қолдануға болады. Бақылау өткізу бекеттерінде, сақтандыру компанияларында. Сингапурда ақтық сында өз жобаларын таныстыратын жастар шетелдік сатып алушыларды тауып қана қоймай, сондай-ақ өз істерін дамыту үшін қосымша қаржы тарту мүмкіндігіне ие болады. Жобаның аты Foxout.kz. Бұл қазіргі уақыттың талабына сай жастарға арналған заманауи билет сервисі. Біздің қазіргі таңда Қазақстанда қызмет жасап жатырмыз. Алдыда жоспарда басқа да Орта Азия мемлекеттеріне шығуды дайындалып отырмыз, оның ішінде Өзбекстан. Бұл жобаға қатысу себебіміз инвестиция жинау мақсатында. 3 жылдың ішінде Смарт жолы акселерациялық бағдарламасына 230 команда қатысқан. Олардың жеткен жетістіктері де мақтануға тұрарлық. Мысалы, өткен жылы стартаптардың бірі сингапурлық венчурлық қордың инвестициясын иеленсе, екіншісі оңтүстік шығыс Азияның үздік жобаларының ондығына енді.
Өзбекстанда Туябугусу электростанциясы іске қосылды. Жаңа гидроэлектр нысаны Ташкент облысында бой көтерді. Оның жалпы қуаты 12 мегаватт. Сарапшылардың пікірінше, су электростанциясы орта есеппен жылына 41 миллион киловатт-сағат электр энергиясын өндіре алады. Бұл 1,5 мың үй шаруашылығының қажеттіліктерін қанағаттандыруға жетеді. Жақын келешекте Өзбекстан Республикасында арнайы бағдарлама аясында 42 жаңа және қолданыстағы 32 гидроэлектростанциясын жаңғыртудан өткізу жоспарланған. Тәжікстан өзінде өндірілген электр энергиясының артығын Қытайға экспорту мүмкіндігін қарастыруда. Аспан асты еліне жеткізу үшін Шыңжаң ұйғыр автономиялық аймағына дейін жалпы ұзындығы 550 километр болатын 500 киловольттық электр желісін салу жоспарланып отыр. Бұл туралы республиканың энергетикалық секторын дамытудың бас жоспарында айтылған. Қырғызстан мен Ресей қант өндірісі бойынша бірлескен кәсіпорындар құруды жоспарлап отыр. Тараптардың пікірінше, Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай нарық жұмыс істейді. Аталған одақ шеңберіндегі тауарлардың айналымына салық салынбайды. Ендігі міндет саланы бірлесіп дамыту үшін барлық өндірушілердің күш-жігерін үйлестіру. Сонымен бірге бұл екі ел іскерлерінің байланыстарын тереңдетуге септігін тигізеді. Тәжікстанда ауыл шаруашылығы өнімдері өндірісінің көлемі биылғы жылдың 2 айында шамамен 83 миллион долларды құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 9,8%-ға артық. Жалпы алғанда осы кезеңде республиканың барлық шаруашылықтары мен агроқұрылымдары 922 мың тонна көкөніс өндірген. Қырғызстан Сауд Арабиясында көшпенділер әлемі халықаралық этнофестиваліне номадтар мәдениетін таныстырды. Араб елінің тұрғындары мен қонақтары фольклор орындаушыларының және би ұжымдарының өнеріне ат құлағында ойнайтын жігіттердің шеберліктеріне тәнті болды. Сал буруын мен көк буру ұлттық ойындарын тамашалады. Қырғыз елге бізге абдан чоң жүлік болды деп. Сауд Арабиясының королі қырғыз халқының осы шараны ұйымдастыруға қосқан үлесін ерекше атап өтті. Белгілі бір дәрежеде біздің халықтардың мәдениеттері ұқсас болып келеді. Сіздер көшпелі мәдениеттің нағыз құндылықтарын жоғары деңгейде көрсете алдыңыздар. Салтын басқа елдерге көргізеді деп келгеніңіз үшін шын ризашылық білдіремін. Қойылымдардың бас режиссері Алтынбек Максутовтың айтуынша, есте қаларлық думанды дайындауға 2 ай уақыт жұмсалған. Қырғыз делегациясы этноқалашықтың бірнеше алаңында, ипподромда, бас сахнада, этнобазарда, цирк аренасында, киіз үйлер қалашығында, күреш және интеллектуалды ойындар аймақтарында, ордо, тире және садақ ату, мүсін жасау алаңдарында өнер көрсетті. Бұдан да чоң шаһар. Бізге үлкен аймақ бөліп берді. 5 жерге орналастық. Ірі қалашық орын тепті. Таң атқаннан кеш батқанша бар өнерімізді ортаға салып, төл мәдениетімізді қырғыз халқының қонақ жайлығын көрсеттік. Айта кетейік, КМЛ Фест шеңберінде өткен көшпенділер әлемі халықаралық этнофестиваліне әлемнің 100-ге жуық мемлекетінің өкілдері тартылды. Қырғызстандық делегация 1000-нан астам адамнан құралды. Кітап қазына осы сөзді Алматыдағы ұлттық кітапхана қорындағы сирек экспонаттар айқын дәлелдейді. Онда сақинаның көлемімен бірдей ең кішкентай кітап сақтаулы. Бірақ бұл кітапты кімнің қашан әкеліп өткізгені белгісіз. 17-18 ғасырға жататын бұл қолжазба Құран Кәрім. Бұл қолжазбаның көлемі 1 сантиметрде 1,5 сантиметр. Өзі көп шкентай, ол көбінесе тұмар ретінде тасыйтын, мінекі осындай, және де осында күміс қорабына салынған, қорабына жерде замочек болған, бірақ ол өзі біздің заманымызға дейін жетпеген болатын, және де үстінде алтынмен жалатылған болатын күміс, бұл қарап тұрсаңызды. Жыл өткен сайын әлем ғалымдарының назарын өзіне аударып отырған мына қолжазбаның салмағы 7 килограмм. Бұқаның терісімен қапталып, өте сапалы қағазға жазылған бұл жалғыз түпнұсқа ұлт құндылығы. Алдымыздағы қолжазба бұл Фердауси Парсы ақынның Шахнама деген шығарманың ортағасылық түркі тіліне аударылған немесе Шағатай тіліне аударылған нұсқа. Бұл қолжазба 18-ші ғасырдың басында жазылған болатын. Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаев, Ыбырай Алтынсаринның сирек кездесетін қолжазбаларын сақтап келе жатқан Қазақстанның ұлттық кітапхана палатасында да мұндай қолжазбалар жетерлік. Ең бастысы оларды дұрыс сақтай білу, дейді мамандар. 18-20 градустың арасында сақталу керек. Жарықтығы
Ол біз әрбір баспа өнімдерін кейде сұраныстарған алған кезде өте жарыққа шығаруымызға да болмайды. Баспа мұрағаттың өзінде сақталып тұрған кездің өзінде де терезелері, есіктері күннің сәулесін түсіруімізге болмайды. Сирек кітаптар немесе қол жазбалар коллекционерлердің ең ұтымды табысы болып табылады. Мысалы, 18-ші ғасырда Құранның қол жазбасы 25 миллион теңгеге бағаланады. Бірақ бірегей жазбалар қатаң мемлекеттік бақылауда. Сондықтан еліміздің қорында сақталып жатқан әрбір кітап баға жетпес қазына. Ресейдің атақты музыканты Денис Мацуев, алматылық жас пианист Санжар Али Көппаевқа кәсіби роялды сыйға тартты. Санжар Али осыдан 6 жыл бұрын Астана Piano Passion халықаралық байқауында маэстраны өзінің ерекше талантымен таң қалдырған болатын. Ол күрделі шығармаларды шебер орындап, екінші жүлде алды. Ал бір жылдан соң бас жүлдегер атанды. Содан бері Санжар Али мэтрдің шығармашылық қамқорлығында. Жас музыканттың талантына тамсанған маэстро оны Мәскеуге, одан соң Воронежге, Брюссель мен Иркутск фестивальдеріне шақырады. Есть старенький инструмент, его первый первый фортепиано. Үйде екі аспап бар. Санжар Алидің алғашқы фортепианосы. Ол төр бөлмеде тұр, бірақ шектері жарылып кетуі мүмкін болғандықтан ол күйге келтіруге де жарамайды. Көзге көрінгеннен кейін Денис Мацуев шыдай алмай, мәрттік жасап, осы менің балама шабыт сыйлады десек те болады. Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп Санжар Алидің екінші үйі десек те болады. Екі жасынан бастап классикалық музыканы әуендете бастаған оны ата-анасы 5 жасында арнайы мектепке әкелген. Басында бәрі таң қалған мен кейіннен бауырлары бірге қосылып әндететін болды. Көппаевтардың отбасында 4 ұл. Гүлжан Қалдыбек қызының айтуынша, Санжар Алидің арқасында олардың бәрі музыкант болып шықты. Біз әу бастақ Санжар Алидің ерекше талантты бала екенін аңғардық. Алғаш келгенде ол пианинаға отыра салып ойнай жөнелді. Барлық балада мұндай бола бермейді. Жас жеткінші қазір фортепианоға арналған күрделі шығармаларды шебер орындайды. Мінсіз меңгеру үшін уақыт қажет. Мұндай шеберлікке әдетте ересек музыканттар жылдар өте қол жеткізеді дейді ұстаздары. Олардың пікірінше Санжар Али Көппаев тума талант. Менде техника жағынан шығып жатса, философия жағынан шықпай жатады. Мысалы, ол композиторлардың бірі, Бахтың прелюдия, фуга шығармалары бар, немесе Бетховен сонаталары бар, Шостакович. Сол шығармаларды философия жағынан жеткізу өте қиын. Философия жағынан жеткізу үшін сол шығарманың тарихын білу керек. Жас музыкант жақында еліміздің бас қаласында өтетін Астана Piano Passion халықаралық конкурсына құрметті қонақ ретінде қатысады. Сондай-ақ Санжар Али өзінің жеке концертін береді. Оның есімі ғасырлар бойы қазақ халқының есінде сақтаулы қалады. Оның әдеби мұрасы оқырман жүрегінде өшпес із қалдырып төрден орын алған. Қазақстан ұлттық мұражайы жанындағы ғылыми кітапханада қазақтың бір туар жазушысы Бейімбет Майлиннің 125 жылдығына арналған шығармашылық кеш өтті. Оған қоғам қайраткерлері, мәдениет саласының өкілдері, студент жастар, сондай-ақ публицистің шығармашылығын сүйіп оқитын азаматтар қатысты. Кездесуге қатысушылар Бейімбет Майлиннің поэзия, проза, драматургия жанрларында қалам тартып, қазақ әдебиетінің дамуына қосқан үлесі туралы әңгімеледі. Цель нашего мероприятия – это популяризировать, познакомить, открыть с новой стороны творчество и жизнь Бейімбета Майлина. Біздің іс-шараның мақсаты Бейімбет Майлиннің шығармашылығымен өмірін танымал ету, жаңа қырынан таныту. Бейімбет Майлин қағазға өз ойларын түсіріп қана қоймай, қазақ халқының мұң-мұқтажын жоқтап, мүддесін жеткізді. Майлин әдебиеттің барлық жанрында қалам тартқан жазушылардың бірі. Бүгінгі таңда оның туындылары ең өзекті, ең көп оқылатын шығармалардың қатарында екенін атап өткен жөн. Казахского народа, а также, если говорить о современности, то его произведения останутся актуальными по сей день.
Сонымен қатар шараясында кітапқан азалында Бейімбет Майлиннің шығармалары топтастырылған көрме қанат жайды. Ал жазушының жас оқырмандары оның туған жер тақырыбына арнаған туындыларынан үзінділер оқыды. Ұйымдастырушылардың айтуынша жақын арада осындай поэзия кештері тұрақты негізде өткізіліп тұрады. Келесі кездесулер Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров сияқты қазақ жазушыларының шығармашылығы мен мемлекет қайраткері Тұрар Рысқұловқа арналатын болады.